Денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің төл мерекесі Қармақшы ауданында да аталып өтті. Айтулы күні саланың өрістеуіне сүбелі үлес қосқан бір топ азамат марапат биігінен көрінді. Қоғамның басты байлығы адам десек, адам денсаулығы десек, ол байлықтың баянды болуына қалтқысыз қызмет ететін ол әрине осы сала мамандары. Ақ халатты абзал жандар күн түн демей науқас жанның қасынан табылуға тырысады. Міне, сондықтан әрқашан дәрігерлер қауымына деген алғыс алғаусыз. Әрбір азаматтың денінің сау болуы сіздердің ерлік жігерліктеріңіз, білімдеріңіз бен кәсіби шеберліктеріңіздің жемісі деп білеміз. Алдарыңызда қиналып келген науқасты жүрек жылуымен қарсы алып, адам өміріне араша түсіп, барлық тәжірибелеріңіз бен білімдеріңізді ұлт денсаулығын жақсарту жолына арнап келесіздер. Сондықтан тұрғындарға көрсеткен лайықты қызметтеріңіз үшін сіздерге аудан жұртшылығы атынан алғысымызды білдіреміз. Саналы ғұмырын аудан медицинасының өрістеуіне арнаған сала ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Сондай-ақ денсаулық сақтау саласында жемісті қызмет етіп келе жатқан бірқатар маман марапат биігінен көрінді. Мұсаева Роза Әбдіқалиқызы. Осы еңбегімнің еленіп, осындай марапатқа ие болып жатырмын. Денсаулық сақтау үздігі төс белгісімен марапатталып жатырмын. Құрметті ақ халатты абзал жандар, келіп жеткен мына төл мерекемізбен бәрімізді құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, қажымас қайрат тілеймін.